Саламатсыңдар ма балалар. Бүгінгі өтетін сабақтың тақырыбы саяси жүйе түсінігі. Сабақтың мақсаты Қазақстандық қоғамның саяси жүйесінің элементін анықтау. Халық биліктің жалғыз қайнар көзі. Саясатты білу үшін тұрғын халық қоғам ұғымдарына жете түсіну қажет. Тұрғындар белгілі бір аумақта тұратын адамдар жиынтығы. Қоғам белгілі бір нормаларға негізделген адамдар арасындағы өзара қарым-қатынас жүйесі. Халық тілі, мәдениеті, аумағы, діні, тарихи және тағы ортақ белгілері бойынша ерекшеленетін адамдардың белгілі бір тобы. Сондай-ақ халық деп ортақ мәселелері мен мүдделері бір адамдар жиынтығын айтамыз. Халық саяси жағынан сауатты, бостандық идеясы арқылы біріккен, өз құқығы мен мүдделерін белсенді түрде қорғай алатын болса ғана халық болып есептеледі. Билік халықтан шығады. Сонда халық заң шығармен оны талқылауға белсенді араласып, заңның орындалуын қадағалау керек. Сонда ғана мұндай заң әділ заң деп бағаланады. Қоғам атынан заңды қадағалауды депутаттар жүзеге асырады. Саясаттың көптеген анықтамалары бар. Гректің ұлы ойшылы, ғұлама ғалым Аристотель, саясат дегеніміз қауымдастықтың өркениетті нысаны, оның мақсаты ортақ игіліктер мен бақытты өмірге қол жеткізу деп айтқан. Неміс ғалымы Макс Вебер саясат билікке қатысуға немесе билік бөлінісіне ықпал етуге ұмтылыс дегенді білдіреді деп айтқан. Владимир Ильич Ленин саясат дегеніміз таптар арасындағы күрес. Ол экономиканың шоғырланған көрінісі. Саясаттың не екенін білу үшін оның мына белгілерін бөліп көрсетсек. Саясат дегеніміз билік саласындағы қарым-қатынас. Саясат дегеніміз қоғамдық өмірді ұйымдастыру тәсілі. Оның мәні таптардың, топтардың, элитаның әртүрлі мүдделерін үйлестіру. Саясат дегеніміз элита мен көшбасшылардың қоғамды басқару қызметі. Мұнда мемлекеттік билік институты қызмет етеді. Парламент, президент, үкімет және басқа да мемлекеттік органдар. Сонымен саясат дегеніміз билік саласындағы қызмет. Саясатты билік үшін күрес пен билікке ықпал ету мақсатындағы әрекет деп те түсінуге болады. Сондықтан бұл қызметтің бейбіт құқықтық жолмен жүзеге асырылуы өте маңызды. Ол үшін арнайы әдіс тәсілдер қолданады. Бұлар сайлаулар, референдумдар, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы пікірлерін білдіру, жиналыстар, шерулер, наразылық білдірулер мен ереуілдер, көтерілістер. Алайда мұндай іс-әрекеттер мемлекеттің заңын бұзбауы, басқа азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына нұқсан келтірмеуі қажет. Заңдар адамдардың саясат саласындағы қатынастарды реттейді. Мысалы, Қазақстанда саяси партиялар туралы, қоғамдық бірлестіктер туралы, Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы, республикалық референдум туралы, Қазақстан Республикасында бейбіт жиналыстар, митингілер, шерулер, демонстрациялар ұйымдастыру мен өткізу тәртібі туралы және тағы басқа заңдар бар. Сендіру мен мәжбүрлеу әдістері арқылы жүзеге асады. Билік басқарушылар мен басқарылатын арасындағы өзара қарым-қатынастың күрделі жүйесі. Билікке бағынудың әртүрлі себептері бар. Бұл билік мақсатында қызығушылық, биліктің қажеттілігіне сену, билеушінің беделі, бағын босалдардан қорқу, кінәсін мойындауға дағдылану және тағы басқалар. Саяси билік жалпы ұлттық немесе жалпы мемлекеттік міндеттерден туындайтын азаматтар мен қоғамның мінез-құлқын қадағалау мүмкіндігі. Саяси биліктің негізгі сипаттамасы үстемділігі. Саяси билік шешімінің барлық адамдар үшін, биліктің барлық тұрғын үшін міндетті болуы. Жалпыға бірдейлігі, саяси биліктің құқық негізінде бүкіл қоғам атынан әрекет етуі. Күш қолданудың жариялылығы, саяси нормалардың конституция мен заңдарда бекітілуі, бір орталықтығы, шешім қабылдайтын бір ғана орталықтың болуы, қос билік болуы мүмкін, бірақ ол ұзаққа созылмайды. Билік қолданылатын құралдардың кең спектрлі болуы. Саяси билікті саяси басқару субъектілері жүзеге асырады. Бұлар мемлекет билік органдары, саяси партиялар, ұйымдар, көшбасшылар, саяси элита. Тиімді әрекет ету үшін билік ресурстарды, яғни қойылған мақсатқа жету мен қоғамға ықпал ету үшін құралдарды пайдаланады. Олар экономикалық, әлеуметтік, демографиялық, ақпараттық күш ресурстары болып бөлінеді. 20-шы ғасырдың 2-ші жартысында ғылыми айналымға енген қоғамның саяси жүйесі ұғымы саяси биліктің қалай қалыптасып, қалай әрекет ететінін, саяси үдерістердің қалай реттелетінін көрсетеді. Саяси жүйе бір-бірімен өзара әрекеттесетін нормалардың, идеялар мен оларға негізделген саяси институттардың, мекемелердің, азаматтар мен мемлекет арасындағы өзара байланысты ұйымдастыратын әрекеттердің жиынтығы. Саяси жүйенің құрамына мынадай негізгі кіші жүйелер кіреді. Институционалдыққа кіретіндер, мемлекет, саяси партиялар, қоғамның саяси ұйымын құрайтын әлеуметтік, экономикалық және басқа да ұйымдар. Нормативтік реттеушілік дегеніміз саяси институттардың қызметі негізінде нормалар мен ережелердің жүзеге асуы. Мұнда заңдар, құқықтық қағидалар, саяси нормалар мен әдет ғұрыптар, кейбір моральдық нормалар кіреді. Функционалдық саяси режимнің негізін құрайтын саяси қызмет әдістері.
Мәдени идеологиялық – бұл саяси идеялар мен көзқарастар, саяси мәдениет, саяси психология. Коммуникативтік – саяси үдеріске қатысушылардың байланысы және өзара іс-әрекет түрлері, сондай-ақ жалпы саяси жүйе мен қоғам арасындағы қарым-қатынас. Сыртқы орта мен өзара әрекеттесуіне байланысты қазіргі кезде саяси жүйенің екі түрін атап көрсетуге болады. Либералды демократиялық – ашық қоғам және тоталитарлық – жабық қоғам. Мәселе саяси жүйенің түрлері екі түрін көрсетілген: тоталитарлық, либералды, демократиялық. Тоталитарлық – үстемдік құрушы бір партиялық жүйенің болуы. Мұнда саяси жүйенің құрамдағылардың барлығын мемлекеттік саясаттың таратушысы болып табылады. Тоталитарлық жүйеде идеялармен алмасу, сыртқы әлеммен байланыс орнату қиындау болады. Халық тұрақтылығы зорлық-зомбылықпен күштеп ұстайды, кейде өз халқына қарсы геноцидтік саясат орнатады. Ал либералды демократиялық нарықтық экономикаға, еркін кәсіпкерлік идеологиясы мен тәжірибесіне сүйенеді. Мемлекет мұндай жүйеде нарықтық экономиканы дамытуға жағдай жасайтын ұйымдастырушы рөлін атқарады. Азаматтардың құқығы мен бостандығын қамтамасыз етеді. Либералды демократиялық жүйедегі партиялар сайлауға қатысу арқылы билікті жаулап алуға ұмтылады. Құқықтық нысандар саяси мақсаттарға жетудің басты құралына айналады. Орта үлгінде саяси жүйе – бұл нормалардың, институттардың, ұйымдардың, идеялардың, сондай-ақ олардың арасындағы қарым-қатынастар мен өзара іс-әрекеттердің жиынтығы. Басқаша айтқанда, саяси жүйе – саяси функцияларды жүзеге асыратын мемлекеттік және мемлекеттік емес институттардың кешені, саяси қызметті ұйымдастыру мен оны жүзеге асыру тетігі. Үй тапсырмасы. Бірінші, құқық жүйесіне анықтама беріңдер. Екінші, тоталитарлық және либералды демократиялық саяси жүйенің қандай айырмашылықтары бар? Келесі сабақта кездескенше, сау саламат болыңдар.